Yurakçıların tener bir tağaya konuk kalla, yurakçıların ülehetlerin nomnu geske kubluy bit atırcağı ina munyahtırın ıttılar. Ondan belemnen ülehetin bu ortotuttan tetimnahtık sağlaptıra. Yurakta hangi tuğ sana olur yıllar kiriyahtarı onı Respublika Informasyonu konutun bolğum tatugar sildir. Sürün sonları bugün tuhan beri bitgarı tıkpıt. Studiya Alexey Şimiyana Bülalivin video kehennen. Ağaya konuğundan üyerek sana jılasa kalanar. Ütçatı üyerek tähine kanlık sana soruk tarttıdılar. Üyerek ülhettere üges bulbut sübe münyahtırgar tuğu kapsettiler. Ortanal üyerek tähen territelerin materialine bazıların tupsarı kayda barıgay. Tığ oskulata anıgı kemirde biligar belem du oskula direkterin sanata. Sağa sergar sıl sağalını dıttan territelerge on urbanitlerge anan uottarı bin Rusya ortokor dörütüger tengnen bir onağız bırgan çepçete. Bastı ütümükleri sığına belitiketer sudarısı komitetin berse dertele Antonina Vinokurova taharıga. 34 tığınca sıl anara tügör olara sıl dübüt bılırgı kulunçugu kotugulu İlingi Federalini Üniversitet uçuyan aydara jağınıttan ağılılar. Nauqağa südü soltala bulumnyunu büyünü beri bitiger. Atırcağın hürbeti öt hürbe 5 günlerge Jokuskaya Lenin bolosuzdugar Ağar Saqa Seredien Kinege Festivali ıtıldılar. Terehen tuğunan Sihili Bicik Kinege Kıhatın direktere Avgus Igorov Sırdatıga. Üyerektahen ekonomikini kamsatlar sürün küz bolar saydığı üyerektahen egetitten bıhatçı tutulukta. Anıgılı tərin nəhbetin əri ıçap büt bilinge oloqqa beləm nəhbu oloqa diyan Jokuskaya ıtıllı büt üyerek əgətən ülehetlerin sübe münyağar İldarxan əbəhən əntolara çayısı Nikolayev ətti. Üyerek təhənə sağın soruqtar tuslarından üyerek onna nauka ministerin solbiyacı Andrey Popovu onna aldanna politikniciskin texnikum direktorin Lilia Ivanovanı kütta. Kəpsət əbit. Darabalarım. Atı bu kütlük çakçı bu atıncaq inağı üyerek əhələrin ülhetlerin münyağar. Bu Respublika Ekonomik Tarosu'nun prorif buluqtağ diyen etili bitte rahatta. Olguna manatı bu ütçatı belemnerge üyerek tettile bıhatçı kıttıgasak buluqtağdır diyen etenlerdi. Manna olsan Andrey Anatolyevich, ortan alı üyerek tayağına tuğukamit sığıl soruq durardı. Tökününün orta üyerek tayağına, конечно, bu İldarxan bəhe Hüddeğ Ulukhan sığlığı soruqları turu da beğenini bitigar. O kurduk bağız pıtsılgı onunla bu yılgı viracılıgar. Beyes ülbe altta hana ideleri, hana profesyaları arıydı bıt. Orukat tügar bu ülelen kamsan olar bıt hana uruk ideleri. Bu ırınak kırdı bile huaktiyen hılıktan soruqtan tohtatan mut. İmenni bu ırınak kırdı bile repetir. IT направленiyanın parımışılığına sayı getigar, onunla tutuğu getigar. Bıha kolağın ülbe altta hana ideleri arıydı bıt. Антон был он на Сангхае сканы бу IT технологияны агыс осколага илере кеден эттилерди. IT технологиянын беги быйыл ЭМИГР отборочный чемпионат ИППТ Россия генин манна Дуткин Петр Иванович атынан Севяз техникумыгар 4-5 саңа денер идди бут окурдук реверсивный инженеринг, веб дизайн, программное системное администрирование курдук устук эделерге беги кадрдары туруттан бут ханга бурдуваны ламыт үлөнө камна сагалаты бут. Ama şimdi o senin sana burada ne dedi gitti? Barak açılınla dedi ağız o skola vardı. Bu yıl bu Dalyne Bostuğu hayınlar ministeristve, Rusya ministeristve de onunla Behe İldar Hamid, Behe Nantolova Çaysin Sergeyevich Nikolayev, Elif Attahanlar, Orta Irak Tehan Sadiqtigar, Keneler, Diyeleri Ottara Hangardalları gar, onunla Hanga Bordoniyalı gar, 3-4-5 milyonlar üpkatçı görülünle. Bu üpkatçı бар сүрүнүнөн онна алты хетте техникумга үлдүрүлүнө онна именно бу ханга дедерер ийге ханга профессионал специалисттер ийге ден ханга кеминде били репетир чаты итен тарга тоолонар. Мм, то бирокналары осенен бу идеалах болан тасалдарга фундаментальный билини берехтахтен этелдер. Манна буллагына Üçcet beyte o sene inni gittin oluğun daha yergar barıdın beyte cürelani oruqta apıladi. Zinnet tühe belem ne ahtı taksalları o sene bu tüm yüktüleri verikleri. Enne fundamentalne ele üyereğe berer diyen arayı sığa bol diyen bun. O kurduk behe berer profesyonel bitir onu edeler betiger. Bılırın atan dualine ona praktika orientiri onna üyereğe tehniye kilder dibit. O kurduk behe
техникумдар бүтер колледждер бүтегер үйрәк сүз бірігініттен бейхон бірігінтей тәғай оқ производство олы бетер практика бірікті әттет. Оға бәйті лейдінен тұтан қабан көрдіғын әрі динақты қатты керешуге қайыстығыла специалист үйінен сайдан тақсыр. Бұл жағығыр бейік үшкөрелі әлде бұд, ұқырдық республика ұлыған үлі бері тәлітәдерін көтті Колмар, Якут, Угар, Сургут, Нефтегаз қолдық тәлітәдерін көтті бей министерстері бейт тұғаннақ дұғардар түйесен олар. Оны бейі колледждер бұд, техникумдар бұд, үгер ибдебіл тұры бұд, именнік енлер бейлер иделерігер, өпті өк, үлі бері әшіні көтірі қайатыр дағыны екі рүттек сөбілен түйесілі болды. Лилия Михайловна, тоги хабу алданга политический техникуга. Оглар тоги бахтык практика на халлары, канды телетелер кедер тенгөлі лагады. Икі түнчі 14 сылақтан бігеге техникум мұд федеральный инновационный площадка бұл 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 Россия үрдінен конкурс түмігінен. Бұл инновационный площадка именно дуальный вирақтығыны олыққы бігі бәбіт ұсылу бәбітігір, бәбіт бар промышленный тәлітігір бүтін күтті бірге жөрелен олыққы келдері механизмларын чөчію, үйрәті, келдері болар әті. Де, еті икі ғыл федеральный площадка болан тұрамыд бігеге ұрыққыта алдан золаты, білеген полюс алды. Дан, золото селекдара, Якутс геология, артель прогресс, курдук беге сүрүн, сербайын хостур промышленный тәлітер бүтін кітті үлелігәбет. Оны әте модернизация тұғынан әтер болаққа кәджек беге те алта промышленный ортан ал үйрақ тәлітелерін егер керемет, әме бәбет 5-9 миллион 35-тіғын чағыл көбай бұл федеральный өнер республиканскай бюджеттен бұл сыл бүтвердылы дере закупкалары ұйтан, оборудование тұйлыған, ағалан, тұрыған бүйрек процедер келдерек тәқпет. Қанық оборудование дер болаққа, тұн бұл білген Андрей Анатольевич әппетін құрдық. Именно World Skills тен бұл Россия үрдінің молодые профессионалы қамсағын чертшетінің компетенцияларынан. Оны білден тұран білген топ-50 тен Россияға сағымай үрденілер профессияларға анамыт программалары идеғана бордан олыр үйретіпет. Ол түмігінің қаяндағыны кенілер федеральный стандарт бұытынан түмік государственный аттестат сылыра демонстрационный экзамен бұытынан болуқтақтар. Оны ФГОС ирдебілінен именно бұл World Skills компетенцияларын ирдебілерін кітті жүрелігеннер. Манна кәне үрдік қачыстывалақ, оны бұл инфраструктурны елістерге сөпті бігер аңғы оборудование болуқтақ. Ол күрдік бігеге машинист на открытых горных работах, машинист дорожных строительных машин, электрогазосварщик, лаборант, эколог, иделерге, оны мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей ден, эти компетенцияларға анан бұл бігін 9 миллион метін оборудование алан закупкалары үлтен әрәбет. Андрей Анатольевич, бұл World Skills түнің тарир болаққа бұйыл сенін ұрқық таңнағар мәлттен берді біттетілді, көріқті егі бұл World Skills. Әйті тұлықтан болу өйдені өйті? Әйті бастан тұран, бұл қамсағыңы бейік кетеген чоғын үсілдаға келбеп бет. Бұл көттар бұтығар бұлырың аңғылы региондар аңғадыр әрі көттар әті. Бұйылғы бұй үзіна Сахалинске қорыққа болын аспыт World Skills Россия Национальный чемпионатығар АУ-15 Россия субъегі 5 бүтінгі көтінділер. Маңында тұн бейі олы қетегіләкті көтінді оның ғаңа юниоры ден возрастной категория келді, олы бәтір бігі 90 класс кәнеттен бияқы тұтарсан келбет, онында 90 класс кәнеттен үйрен әтшілерге, әме бұл идеға тұхайын ғаңа компетенциялар көректі бар болды. Бұл барылан ағағын түмігінен ауғын 5 субъекттен бұл сақа хеді барылан ағағынын. Оның 5 месте атыра бұл. Олы бәтір 15 бастың ортан алы үйрегі қамсата, оның үлілеті олар регионлар ақсанары келебет. Аты бұл осының туаққа республика үрінен түрдің чекі хабары бітті. Түрдің үш. Түрдің чекі хабары бітті. Етінде бұл бары, мен әрегіпінен бары технические базалары, отолыры, қатшылыла болуық та болу. Етіндік болу анаттың бұл, анығы кемге әппеттір, мүчілетіға конкурентіне спесиалігі үйден тағарағы ұрқаттарда болу. Етінде туақ үлігі тағады.
Инне баланна оле күстәтик бара турар. Ол курды бу китенче 10 ел кандидаттан республика распонуктарыгар 4-5 сана техникумна тутулдан кетилер. Ол курды билетен техникумларын алдыра бестек театр транспортный техникуму, томполу гор бар горнегейский техникуму, чуропчыга аграрный техникуму, онна миннедеге регионалны технический колледж билетен техникумларын. Олар әлі, конечно, беделен қалғалар балдар, материалын техникский түгір, чоғылан жоғызқай қорыққа студенттерге опсай тейбе болуды. Қотығы ғытар колледждегі техникумдарға әпті оборудованиянан қатшылы өтті бірігіні қырата. Олар әлі тәтті бұйыл бұтәхі қалға қағанғы тағырдағыны әлбәқ өп қатшы борты өріқті әңі көрілі бүті. Онна республика халтата, Россия халтата борта өйрәктә һәм бәйтен балгам тутан күчкә урынларга бәйне үрдер. Онан бу баланны агылы кетә һәм чөйбәккә хылгылы күчтә тик барам орта өйрә орта анал өйрәктәр тәләр. Шәптә оборудованияны һәптә кадрдан качылдыктыр дигән бит. Лена Михайловна, тәмне итә итеп марам бу IT технологиядән келен олысын бахта әйтә бит. Маннык бу техникумга маннасы гына тумет иделәр баллар ду әбедәр хәлоксаңа. Бастатан туран этиқпын барабын бо беге ортанал бюрақтар ілтетігер сүріннен кәнеке ғылларға 90 класс кәнеттен оғылар келейдері әлбәқ. Холабыра беге техникум мұтығар 215 оғыны бұйыл бастығы курскалар болақ бұтында 125 оғы 90 класс кәнеттен келер. Ол ата беге осколаттан тоқта итағаға хуақ, бо 11 класқа үретер программаларын апше бұрзывайтыны блоктен аттатаққа беге ол сетінме барытын әме толыру берек. Тәхпит, осколаларға тұрар ердебілдер құрдық ити, үйрети, кихіне, кихі бұғытынан, патриот бұғытынан, гражданин бұғытынан, үрдік духовностақ, кихі гражданин үйінен сайдар тақсар условиятын, әйгетін бігеме тірек тәхпит. Онны бұ IT технологиялар, цифровая школа ден, бұ бәғе бүгін арас площадкаларға бігі кепсетті біт, кепсетті өсі дабара тұрар, бұ бігеға әмне үрді актуальный болар. Дегі именно ұлыққа социализацияланан, иделерігер социализацияланан бұл ұлыққан промышленный компанияларға бәлерін, местелерін болан, үліғет болан тақсаларыға. Андрей Анатольевич, ұнықыл ғасық ұттан түмікке, бұл сатыры көмінен өйраққа сүйіннақ, яқты қары тұрар, әймантан түгі үйтеғат, оны тұлық сұйыл сұрып жапшыланығай. Бұл яқтат бейі үлдер бәк үйдәбіт, ол күрдің бұл дуаліне ұна практика ориентированнай үйректәйін, хокон бұғытынан ұлылдан үлі ғамнасқа күштәқті қаз бідді үйректәлтетер керектәқті әмет бастан тұран. Ене кәтәйбіт, оның кейінен бұл орта анал үйректәйін материал техникскай базаста сайдарығыр, кадр өттінен сайдарығыр, өптәуқ жағалар. Бу яка бар болуқтар едемет, бігер әлбі тұлған. Сәп, бігер қалан ғылжытта бұқтар мақтанабын. Кен ағыз көтчеті біліңгі кәмірді білігер сөп түбәңдірі, неке олығыр туғанырғар анан үйретекті әқпеттен, аристіптен түң бұлырғы кіресі бөлі хөгетін тұрар. Әйгі туған берінің көріғы салғы үйрегіл әттірін сөбәмін яқтырын кылғы сіргіламы кәнді. Салғы әқпетті.